Қайырлы күн, қымбатты достар! Есімім Аяпова Тынышгүл, мастер продаж статусындамын. Бүгін мен сіздерді жолға шыққанға өте ыңғайлы Атоми компаниясының өнімдерімен таныстырғым келіп тұр. Мынау біздің төрт этаптан тұратын күнделікті өзіміздің бет күтіміне арналған өніміміз. Мынау жаңағы жолға шыққанда алып шығатыны, мынау біздің шампуніміз, мынау гель для душа, шомылуға арналған, мынау кондиционеріміз, мынау лосьон, денемізге арналған лосьонымыз. Жолға шыққанда самолетқа алып жүруге, мыналардың бәрін біз арқалап алып жүруге өте, біріншіден, ауыр, екіншіден, ыңғайсыз. Сондықтан да осындай компания біз үшін жаңағы осындай керемет, жолға ыңғайлы қылып өнімдерді шығарып отыр. Сосын екіншіден, маған тағы да ұнап тұрғаны, мыналардың бәрін, мысалы, осы күйінде, үлкен күйінде алуға қорқатын, аллергиясы бар адамдар, маған қайсысы жағады ма, жақпайды ма деп ойланатын кісілерге осындай шағын күйінде алып, 4600 тұрады мына набор. Бұл сыйлыққа да өте керемет, жақсы, өте ыңғайлы. Кез келген адамға, өзіңіздің достарыңызға, туысқандарыңызға сыйлық жасауға өте ыңғайлы. Сосын, мысалы, шампуні, мысалы, Хербалды аласыз ба, Абсолютті аласыз ба, осы күйінде пайдаланып, мысалы, сонан кейін үлкенін алуларыңызға да болады. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет.